Пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам айтқан екен: «Аллахумма стаамилна уала тастабдилна». Алла тағалам, бізді өзіңнің дініңнің қызметіне пайдаланшы, біздерді ешкіммен ауыстырмашы дейді. Мысалға, сіз мына діннің қызметін жасамасаңыз, сізден басқа да адамдар табылады. Ойлап қалмаңыз, бүкіл ислам, бүкіл ұлт, жұрт сізге ғана қарап тұр деп. Алла тағала сіз жасамаған істі басқа бір қолмен, басқа бір адамның күшімен, қайратымен, ақылымен, парасатымен, ақшасымен бітіреді онда. Бірақ сауап та сонікі ғой. Сен сауаптан айырыласың да қаласың. Сол үшін пайғамбар дұға қылады екен: «Мені пайдаланшы», — дейді да, «ауыстырмашы ешкіммен». Сол сияқты біз де Алладан дұға қыламыз, бізді пайдалана берсе екен осылай деп ше. Алла тағала біздерді ешкіммен ауыстырмаса екен деп дұға қыламыз да.